жойылсын жалғыз сөз соғыс деген, ордасы мәңгілік жойылсын, бомбаның орнын тегістеген, күректер музейге қойылсын. Кел достарым, ән бастадым, көтеріп жаңғырып, данасын дала, баласын ана, жоқтамасын мәңгілік. Данасын дала, баласын ана, жоқтамасын мәңгілік. Қайғыны білмесін ана жаны, қазіргі адамда арман сол. Әлемнің бір сәби балалары, оянсын ұйқысы қанған соң. Кел достарым, ән бастадым, көтеріп жаңғырып, данасын дала, баласын ана, жоқтамасын мәңгілік. Данасын дала, баласын ана, жоқтамасын мәңгілік. Қымбатты ардагерлер, тыл еңбеккерлері, қадірлі қарасайлықтар, сіздерді ұлы жеңістің 75 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Сол бір қиын қыстау шақта өмір мен өлім арасында жүріп, неміс фашистеріне қарсы соғысқан жауынгерлердің ішінде жүздеген, мыңдаған жерлестеріміз де болды. Біз олардың есімдері мен ерлік істерін ешқашанда ұмытпаймыз. Қадірлі ардагерлер, сіздерге отбасыларыңызға амандық, ендеріңізге саулық, аман есен жүре беріңіздер. Тәуелсіз Қазақстанымыздың жарқын жолы биік болсын. Дорогие солдаты Победы, тружники тыла, уважаемые красавицы, от всего сердца поздравляю вас с 75-летием Великой Победы. Среди тех, кто тяжелое время испытаний находился между жизнью и смертью, героически сражался с черными силами фашизма, были и сотни наших земляков. Мы всегда будем помнить их имена и подвиги. Уважаемые ветераны, от чистого сердца вам желаю здоровья, благополучия и долгих лет жизни. Пусть наш независимый Казахстан успешно развивается и процветает.